Петропавлға Қазақстан Республикасы орталық сайлау комиссиясының мүшесі Константин Петров келді. Ол сайлау барысында туындайтын мәселелердің шешу жолдарын қарастырып, жерлестерімізбен пікір алмасты. Толығырақ тілші бейне материалында. Елордадан арнай келген Константин Петров Қазақстан Республикасы орталық сайлау комиссиясының мүшесі болып жуырда ғана тағайындалған. Сол себепті қазір мейман солтүстік қазақстандықтармен кездесіп, сайлау комиссиясының тізімін құру, олардың біліктілігін арттыру және комиссия мүшелерінің атқаратын жұмыстар мен міндеттерін талқылауда. Как же нам повысить культуру? Біз ең алдымен сайлау ұйымдастырушыларының жұмыс сапасын көтеріп, комиссия мүшелерінің біліктіліктерін арттыруымыз қажет. Қазір осы бағытта жұмыстарды күшейту керек сияқты. Осы ретте барлығымыз күш біріктіріп, сайлауға қатысты проблемаларды шешуіміз қажет. Сондай-ақ жиын барысында Константин Петров жерлестерімізге өзге мемлекеттерде президент сайлауының қалай өтетіндігі туралы айтып берді. Наблюдал за ходом. Жақында мен Молдова еліне барып, президент сайлауының екінші кезеңін бақыладым. Аталған мемлекетте сайлау комиссиясы мүшелерін оқытатын арнайы институт бар екен. Оқыту кезеңі аяқталған соң, алған білімдерін растайтын құжат, сертификат беріледі. Кейін саяси бюро құрамына кіреді. Бізде әлі шетелдік әріптестерімізден үйренеріміз көп. Кейін кездесуде сайлау кезінде туындайтын проблемалар сөз болды. У нас в Акаинском районе. Аққайың ауданда 45 сайлау комиссиясы бар. Жалпы сайлау жұмыстарымен бізде 315 адам айналысады. Айту керек, комиссия мүшелерін 100 адам тұратын елді мекеннен таңдап алу қиын. Өйткені заң бойынша барлығын бір мекемеден алуға болмайды. Ал мұндай жерлердегі ең үлкен мекеме ол бастауыш мектеп қана. Сондықтан бізге зейнеткерлер мен жұмыссыз адамдарды алуға тура келеді. Сонымен қатар жиында сайлау кезіндегі интернетке қосылу техникалық жабдықтауда сөз болды. Кездесу барысында солтүстік қазақстандықтар елордадан келген мейманға өздерінің бірқатар ұсыныстарын жеткізді. Ал Қазақстан Республикасы орталық сайлау комиссиясының мүшесі Константин Петров болса, аталған проблемалар бақылауға алынатынын айтты. Айгер Мержанова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.